Армысыздар құрметті көрермендер, бүгінгі видеомыз атомдар мен ядролар туралы есептерге арналған. Так, шығарайық. Бірінші есебімізде молекулалық сутектің ионы берілген, яғни мына жерде протон және мына жерде протон орналасқан бұл молекула. Сосын бұл екеуін ортада қандай бір орбитамен электрон айналып жүр. Бізге сол электронның жылдамдығы неге тең дейді? Так, енді бұл қашықтықты, мынау r болса, r бөлінген 2 және мынау r бөлінген 2 болады, мына жерге деген қашықтық. Енді мынау ол радиус болсын. Бізге негіз перпендикуляр жазықтықта бүйтіп айналып жүр, мен біраз кішкене түсінікті болсын деп осай сызғаным ғой. Енді бұларға қандай күштер әсер етеді? Тартылыс күші бар, кулон күші, КЕ квадрат бөлінген, мына қашықтықты S деп жазатын болсақ, мынау S болсын, мынау да S, S квадрат. КЕ квадрат бөлінген S квадрат. Ал бұларға да сондай күш әсер етеді. Электрон өте тез айналатындықтан бұлар бұлай жылжып үлгермейді деп ойлайық. Мына жоғары төмен бағыттарда протондар әлдеқайда ауыр ғой. Бұлар жылжып үлгермейді. Және бұл протондар бір-бірін итереді. Итеретін күштерін бұлай белгілейік. К е квадрат бөлінген r квадрат деген күшпен бір-бірін итереді. Сосын центрден итергіш күш, центрден итергіш күш әсер етеді электронға. Ал енді бұрышты біз тета деп алсақ, екі түрлі теңдеу шығады. Біріншісі протондарға әсер ететін күш КЕ квадрат бөлінген S квадрат косинус тета, яғни бұның осы жақта проекциясы КЕ квадрат бөлінген R квадратқа тең. Екінші теңдеу бұлардың бұрыш бізде тета ғой, сол үшін электронға әсер ететін күштер тепе теңдігі МВ квадрат бөлінген R, 2 КЕ квадрат бөлінген S квадрат синус тета. Ал мына тік бұрышты үш бұрышқа қарай отырып біз синусты табайық. Синус тета неге тең? Ол R бөлінген S қа тең. Косинус тета R, кішкене R бөлінген 2S. S-тің өзі неге тең? Түбір асты R квадрат қосылған, кішкене R квадрат бөлінген 4 болады. Жақсы, енді мына жерде КЕ квадратты қысқартайық. Косинус тетаның орнына R бөлінген 2 S-ті жазсақ болады. Яғни R бөлінген 2 S куб тең болады 1 бөлінген R квадрат. Яғни R куб демек 2 S кубқа тең. Осы теңдеу есімізде болсын. Және де біз үлкен R-ды тауып алайық. Үлкен R бізге берілмеген ғой. S-ті біз тауып алдық. Үлкен R неге тең? Ол үшін мына R куб бөлінген 2 тең болады S куб. S куб деген R квадрат қосылған кішкене R квадрат бөлінген 4-тің 3 бөлінген 2 дәрежесі. Бұлардың біз 2 бөлінген 3 дәрежелерін алайық. 2 бөлінген 3-ке бөлсек, мынау бір-бірін жояды. Не қалады? R квадрат бөлінген 2-нің 2 бөлінген 3 дәрежесі азайтылған R квадрат бөлінген 4 тең болады R квадратқа. Жақсы, қазірше осылай тұра тұрсын. Енді мына екінші теңдеу арқылы біз MV квадратты былай жасақ болады. 2 КЕ квадрат бөлінген S квадрат. Так, синус тетаны R, мына жақтан R келеді, одан R квадрат бөлінген S деп жасақ болады. Мынау куб болып келеді.
енді қызық басталады. Так, 2k e квадрат s кубтың орнына біз r куб бөлінген 2-ні жазсақ болады. R квадраттың орнына мына теңдеуді жазамыз. Яғни жақшаның сыртында r квадрат, жақшаның ішінде 1 бөлінген 2-нің 2 бөлінген 3 дәрежесі азайтылған 1 бөлінген 4. Сонда мына r-лар қысқарады. Мына 2 мына жаққа барады. Налар 4 болып кетеді. Мына ішіне 4 жазайық. 4 4 деп жазсақ мына екеуі қысқарады. Мынау не болады? 2-нің квадраты азайтылған 2 бөлінген 3 дәрежесі. Бұған 3-тен беретін болсақ, сонда 2-нің 6 азайтылған 2 4 бөлінген 3 дәрежесі. Бұл осыған тең. Демек біздің жылдамдығымыз k e квадрат бөлінген m r жақшаның ішінде 16-ның 1 бөлінген 3 дәрежесі азайтылған 1 түбір асты болады екен. Жақсы, енді келесі есеп. Жылжымай тұрған сутек атомы яғни басында электрон жоғарғы орбиталарда орналасқан. Яғни возбужденное состояние болып тұр басында. Сосын ол электронды шығарады да өзі артқа қарай, яғни мылтықты атқан кезде қалай артқа қарай бүйтіп селкете қалас импульсынан бола. Сол сияқты былай жылжи бастайды дейді. Сонда жылдамдығы неге тең дейді? Егер бұл сол возбуждениясының энергиясы W-ға тең болса дейді, және осы энергия және бұл есепте не, релятивистикалық емес формулаларды қолдансаңыздар болады дейді. Онда біз былай сразу жасай салайық. Бұның энергиясы, яғни возбуждённый состояниесінің энергиясы неге тең? Жарықтың энергиясына тең, H ньюға тең. Және де импульс сақталады ғой. Жарықтың импульсі H ню бөлінген С, ол M V-ға тең. Атомның импульсіне. Жақсы, осы жерден сразу біз жылдамдықты табамыз. Жылдамдық неге тең? H ню ол W бөлінген M С болады. Так, демек, бұны былай жасақ болады. W С бөлінген M С квадрат. M С квадрат бізде берілген. Бұлардың орнына сандарт жазайық. 1/163 көбейтілген 10-ның минус 18 дәрежесі, жарықтың жылдамдығы 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі бөлінген сутек атомының тыныштық күйіндегі энергиясы, тыныштық энергиясы 1/4 көбейтілген 10-ның минус 10 дәрежесі болады. Так, мына 10-ның дәрежелері қысқарып кетеді екен. Жауабымыз неге тең? Калькуляторымызды алып отырып жазайық. 1/163 көбейтілген 3 бөлінген 1/4. 3/5 болады. Шамамен 3/5 метр секунд. Демек, шынымен біздің қолданған релятивистикалық емес формуламыз өте дұрыс. Бұл өте кішкене жылдамдық. Келесі. Гамма радиациясы шығады дейді. Яғни гамма радиациясы былай көрінсе альфа 60 градус емес шығып жатыр. Бастапқы сәтте ол яғни атом 63,2 метр секунд жылдамдықпен жылжып бара жатқан. Сосын оның энергиясы үлкен орбитадан кіші орбитаға өткен энергияға тең, әлі гамманың энергиясы сол үлкен орбитадан ең төменгі орбитаға өтетін энергияға тең болатын болса, осының энергиясын табыңыз дейді осындай жағдайда. Әрине, тыныштық күйіндегі ядроның энергиясы берілген 113 гигаэлектрон вольт.
Жақсы, бұл жағдайда біз энергия сақталуын бірінші сақталу заңын жазайық. Тыныштық күйіндегі энергиясы және де бұл басында возбужденный ғой, соның энергиясы қосылған бұның бастапқы сәттегі кинетикалық энергиясы тең болады. Соңында бұның тыныштық күйіндегі энергиясы бар. Гамма кванттың энергиясы және де соңғы сәттегі бұның импульсі бар. Энергия сақталу заңы. Екіншісі импульстің сақталу заңы болса. Бойынша қалай болады екен? Так, импульстің сақталу заңы бойынша бастапқы импульсіміз P0 мына жаққа тең, мына жаққа болады. Соңында P1 былай төмен қарай болады, мына жерде 60 градус. Мынау гамма кванттың импульсі. Мына теңдеуден, бірінші теңдеуден біз білеміз ғой, мынаның барлығы бір-біріне тең екендігін. Сонда бастапқы импульс пен соңғы импульс атомның бірдей екендігін таба аламыз. Олай болса, мынау тең бүйірлі үш бұрыш болады екен, оны дұрыстап сызайық қайтадан. Біздің сызғанымыз тең бүйірлі үш бұрыш болып тұрған жоқ. Енді мұнымыз тең бүйірлі үш бұрышқа біраз ұқсады, иә? Мынау да P0 болады екен. Демек, мынау 60 градус болатын болса, мынаны былай 2-ге бөлсек болады, мынау да 60 градус болады. Сонда гамма кванттың импульсі неге тең? P0 көбейтілген 2P0 көбейтілген косинус 60. Косинус 60 бір бөлінген 2-ге тең, онда P0-ға тең екен. Та жақсы. P0-ымыз біз m v-ға тең екендігін білеміз. Оны гамма кванттың энергиясын таба аламыз. M v көбейтілген s. Бұны былай жазсақ болады, mc квадрат v бөлінген s деп. Mc квадрат мына энергия 113 көбейтілген гига деген 10-ның 9 дәрежесі электрон вольт. Көбейтеміз 63.2-ге бөлеміз жарықтың жылдамдығына. Да, мына екеуі қысқарса, жоғары жақта 10 қалады. Мына жауабымыз. Так, неге тең болады? 113-ті көбейтеміз 10-ға. Оны көбейтеміз 63.2-ге және оны 3-ке бөлсек 23805, яғни 23.8 кило электрон вольт болады. Жақсы. Енді келесі есепке көшейік. SN атомы, олығының атомы 119. Былай бастапқыда V жылдамдығымен қозғалып келе жатты дейді. Және де сол бағытта квантты шығарады. Сосын бұл квант баратта тура сол атом сияқты бір орында тыныш тұрған сол бірдей атомға барып жұтылады. Ядро. Барлығы ядро болып отыр. Осының энергиясын табыңыз дейді, кванттың энергиясы. Яғни шыққан кезде және жұтылған кезде кванттың энергиясы бірдей энергетикалық жағдайлармен болады дейді. Яғни оның шығуы мен жұтылуы бірдей жағдайда орындалады. Жақсы, бұл жерде екі түрлі процесс бар. Басында V жылдамдығымен жүріп келе жатты, иә. Сосын ол не болады? Кейін бұл V1 жылдамдығымен жүре бастайды. Және бұдан гамма кванты шығады. Энергия сақталу заңы мен импульсті жазайық. Так, бұл жағдайда дельта E деген энергия болсын, возбужденный состояние энергиясы.
teng boladı. Gamma kvantın energiyası jäne de biz bu jerde tınıştık gün energiyalarını sırası kısaltıp jördük, olar jok. Endi impulsun saqtalu zamanı boyunca P degen ol bastapkı impuls, soğuk impuls sol gamma kvant ben atomnun yadronun soğuk impuls. Jaqsı, endi osı jerde bizge P1 kerek jok, P1-di biz P1-din ornına P azaytılgan nan jazayık. Delta'ya kosulan. P kvadrat bölüngen 2m0 ten bulat. 2 gamma. Düz. P1 kvadrat bölüngen 2m0. Sıraz jazamız. P kvadrat bölüngen 2m0 azaytılgan. 2p gamma bölüngen 2m0 sı kosulan. Gamma kvadrat 2m0 sı квадрат. Сонда мына бастапқа импульстарды біріміз қысқартады. Яғни дельта E энергия гамма кваттың энергиясы азайтылған деген бөлеміз. PE гамма бөлінген m0-сы қосылған E гамма квадрат бөлінген 2m0-сы квадрат болады. Жақсы, енді келесі жағдайды қарастырамыз. Енді гамма квант келе жатыр. Бұл ядро бұрында тұр, иә. Потом бұл жұтылады да бір O2 деген жылдамдықпен қозғала бастайды. Мына бұл энергиясы не болады басында? Энергия так. Бұл жерде енді жұтылған кезде бұл возбуждённый болып кетеді ғой, дельта E энергия беріледі бұған. M0 квадрат қосылған P2 квадрат бөлінген 2m0. Жарайды, мыналарды қысқартамыз. Және импульс, импульс неге тең? Гамма кванттың импульсі бұл заттың импульсіне тең болады. Так, демек, дельта E энергия неге тең? Гамма квант азайтылған P2 квадрат. Жоқ, оны орнына қоямыз сразу. Гамманың энергиясы квадрат бөлінген 2m0 с квадрат тең болады. Так, бұл алдыңғы энергияларды жазайық. Бұлар қысқарады. Мына жаққа қарай кетеді. Сонда 2 E гамма квадрат бөлінген 2 M0 квадрат неге тең? P E гамма минус минустар плюс болып кетті. M0 M0-лар екілер қысқарды. Сонда гамма кванттың энергиясы бізде P көбейтілген S болып тұр, иә? Бұны да M S квадрат V бөлінген S деген алдыңғы есептің формуласы шығады екен. Тура сондай энергия болады, қараңыз. Тура сондай энергия, тура сол сандар, иә? Так, 23.8 килоэлектрон вольт болады екен. Келесі есеп. Енді бордың атомы туралы есеп. Бір орында тұрған сутек атомына тура сондай сутек атомы қозғалып келе жатыр. Бұның минимальный кинетикалық энергиясы неге тең болу керек дейді? Егер осы екеуі соқтығысқаннан кейін фотон шығара алу үшін дейді да. Бұл екеуі соқтығысады, содан кейін фотон шығарады. Ионизация энергиясы 13.16 электрон вольтқа тең. Және де осы формула осы фотонның жиіліктерінің формуласы. N мен M деген орбиталардың нөмірі. Сонда ионизация энергиясын бірінші тауып алайық. Ол неге тең? H nu, яғни H R бірінші жағдайдан шексіз, яғни ең соңғы жағдайға дейінгі, енді мынау 0 болады ғой. Демек, ионизация деген электронды бірінші орбитадан вообще бірақ шығарып жіберу деген сөз, атомнан әрі қарай.
Так, ионизация энергиясын біз білеміз. Енді бұл минимальный кинетикалық энергия болу үшін H nu да минимум болу керек. Бұның минимальный жағдайы қандай болады? HR 1 бөлінге 1-ші орбитадан 2-ші орбитаға шығару. Иә? 2-ші орбитаға шығару, точнее 2-ші орбитадан 1-ші орбитаға төмен түсіру ең минимальный жағдай болады. Sonda 1 azaytılgan 1 bölüngen 4 olup 3 HR bölüngen 4 boladı. Demek minimalni kerek energiya bu energiya bizde jarayt 3 bölüngen 4 ionizatsiya energiyası boladı eken. Al endi bunu men kinetikalık energiyani qalay baylanıştıramız? Bu jerde bu soqtuğuz серпімсіз соқтығыс ретінде қарастырсақ болады классикалық механикадан. Сол кезде бұған бір бөлігі жылуға айналады ғой, сол жылу максимальный болу керек. Ол қандай жағдайда болады? Егер екеуі бірге қозғалса. Абсолют серпімсіз жағдайда. Вот осы жағдайда кинетикалық энергия минимальный болады. Минимальный жағдайда жылу максимальный болады. Бұл жылу неге айналады? Осы фотонның энергиясына айналады. Жақсы, енді бұны табайық. Басында энергиясы оның mv квадрат бөлінген 2 азайтылған. Соңында EKM, импульсін сақталу заңы бойынша EKM U mv-ға тең, демек U v бөлінген 2-ге тең. Соңғы жағдайда кинетикалық энергиясы мынаға тең, осы жылуға тең. Так, жылуды табайық. Жылуымыз mv квадрат бөлінген 2 азайтылған mv квадрат бөлінген 4. Демек mv квадрат бөлінген 4 болады. Немесе кинетикалық энергияның жартысы жылуға айналады екен. Бұл неге тең 3 бөлінген так 3 бөлінген 4 ионизация энергиясына тең болады. Сонда минимальный кинетикалық энергиямыз 3 бөлінген 2 ионизация энергиясына тең болады екен. 13.6-ны көбейтеміз 3-ке, бөлеміз 2-ге. 20.4 электрон вольт керек екен. Жақсы. Енді келесі есеп дейтерий. Бұл біздің соңғы есебіміз. Дейтерий атомы водородтың изотопы болып саналады. Дейтерийде не бар? Бір протон, бір нейтрон бар, ия? Және де оны бір электрон айналып жүреді. Енді классикалық механика мен ойлайтын болсақ, бордың атомы ретінде. Так, егер дейді, осы дейтерийді протонмен ұратын болсақ дейді. Онда бұл протондардың энергиясын минимальный кинетикалық энергиясы 15.3 электрон вольт болғанда фотон шығара бастайды дейді. Электронмен ұратын болсақ, онда қандай минимальный энергия керек? Яғни, точнее, электрондар қандай потенциалға дейін өдеуленген болу керек дейді. Сонымен қатар ионизация энергиясын табыңыз дейді осы дейтерийдің газ күйіндегі дейтерийдің. Және де электронның массасын протонның массасынан әлде қайта кішкентай деп қарастырыңыз дейді. Жақсы. Бірінші жағдайда міне протонның массасы 1 болса, дейтерий ол 1 протон 1 нейтроннан тұрады, оны 2m деп қарастырсақ болады. Бұл жерде не болады? mv тең болады 3mu. Енді соңғы жағдайда бұлар бірге қозғалады. Бұл неге осы абсолют серпімсіз жағдайды қарастырдық? Алдыңғы есепті айтқандай, бұл жағдайда максималды жылу бөлінеді. Демек минималды кинетикалық энергия керек. mv квадрат бөлінген 2 азайтылған 3m бөлінген 2. U дегенім сол V бөлінген 3-тің
3 кетеңге. Так, енді бұны былай жасайық. MV квадрат бөлінген 2, 1 азайтылған, мынау 1 бөлінген 3 болады. Сонда 2 бөлінген 3 кинетикалық энергия. Демек, осынша энергия керек екен. 2 бөлінген 3 көбейтілген 15.3. Bunu bölsek 5.1, onu 2'ye kubitsek 10.2 elektron volt bulat. Şimdi osunca enerji kerek eken, ya, jılu, jılu. Fotonların energiyası osunday bulu kerek. Şimdi ikinci şağdaydı karastırayık. Elektron. Ötübü jıldanlıkpen kelatır. 2M massası var. Osan soğuktuğu sat. Sonda impuls saqtalu zaŋı boyunca... Yani elektron massasını сразу biz eskermeyip koyamız. Sonda bu jıldamdık, bastapkı jıldamdıktan elde qayda kişkentay boladı. Bu kança boladı? Yani elektron şamamen 2000 nese kişkentay bu, sonda V bölüngen 4000 boladı. Protondan 2000 nese kişkentay. Naqt aytatın bolsaq 1830 bälen bäy ese kişkentay. Endi Q jıluğa bölünetin energiyamız azaytılan 2u kvadrat bölünen 2 olur ya. Karanızda bu yerde mınau mv kvadrat bölünen 2 bolsa mınau kança bolat? M'di v kvadrat bölünen 4000 işte tağı 4000. Buna massa bolsa protonun massasından 2000 esе кішкентай ғой. Сонда қараңыз, мынау 2000 ға бөлдім, мынаны 4000 квадратына бөлдім. Сол үшін бұны екінші жаңа соңғы кинетикалық энергияны ескермей ақ қойсақ болады. Сол электронның кинетикалық энергиясы осы жылуға тең болады. Яғни ол 10.2 электрон вольт болады екен. Ионизация энергиясын табайық дейді. Енді естеріңізде болса, міне bu Q bizde HR 1 bölüngen 1'nin kvadrat, 1 bölüngen 2'nin kvadrat. No, minimalde fotonun energiyası. Ya? Yani demek 3 bölüngen 4 HR'a ten. Ionizasyon energiyası HR'a ten. Ya? 3 bölüngen 4 ionizasyon. Ionizasyon energiyası 4Q bölüngen 3'ke ten bulat. Sonunda 4 köbetilgen 10.2 bölemiz 3'ke. Bu 13.6 elektron volt tura. Su tektegi deyip olar eken. Jaqsı, osımen bizden esebimiz, bizden sabağımız sonuna geldi. Sau bolıñızdar.